Әрқайсымыз өлімді еске алып жүрсек, ақиретті еске алып жүрсек, жақсы амалдар істеуге себепші болатын ең үлкен нәрселерден. Ғұламаларымыз айтқандай, өлім үнсіз уағызшы. Адам мәйітке қарап тұрып, егер жүрегі өліп қалмаған болса, қанша ғибрат алуға болады. Бірақ өкінішке орай, біз қазір сондай халге жетіп қалдық. Қабір басында тұрып, адам жерлеп жатамыз, жаназада тұрып, күліп ойнап тұрамыз, дүниенің әңгімесін айтып тұрамыз. Біреулер темекісін шегіп тұрады. Ол өзі де ертең сондай болатынын ойлап жатқан жоқ. Ғұламаларды қарайтын болсақ, ол кісілер қабірді көрген кезде, қабірдің жанынан өткен кезде басқаша халде болатын еді. Біз Алла пәленшіні рахмет етсін, түгеншіні рахмет етсін деп қоямыз. Бірақ шынымен ойланып қарайтын болсақ, өзіміз сол дұғаға мұқтажбыз. Бірақ оны сезінбейміз. Пәленші марқұм деп қоямыз, Алла рахмет етсін деп қоямыз. Ертең сол халге түсетініміз, сол халге жететініміз, жеткен кезде халіміз қандай болатынын білмейміз. Али радиаллаху анху қабірге жақын жерде тұрған екен. Ол кісіден не үшін бұл нәрсені істедім деген кезде, инни ажидухум хайра жиран, ажидухум жиран сидық, якуффуна ал-алсина ва юзаккируна ал-ахира. Ең жақсы көршілер осылар екен деген. Тілін сақтайды, тілімен артық еш нәрсе айтпайды, бірақ әрдайым ақиретті еске түсіріп тұрады деді. Әрдайым ақиретті еске түсіріп тұрады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, ма раайту манзаран илля вал қабру афзау мин. Қандай да бір қорқынышты бір көрініс көрсем, қабір одан да қорқынышты деген екен. Осман радиаллаху анху қабірдің жанына келсе, жылаған кезде сақалы суланып кетер екен. Ол кісіден сұраған кезде, сен жәннатты еске алған кезде жыламайсың, тозақты еске алған кезде жыламайсың, неге қабірдің жанына келген кезде жылайсың деген кезде, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның айтқанын естіген едім. Иннал қабра аувалу маназил ахира. Қабір ақиреттің ең бірінші мекендерінен. Фаин нажа минху сахибу. Егер адам қабір азабынан құтылса, фама ба'даху айсару мин. Кейінгісі одан жеңіл болады. Ва иллам янжу минху фама ба'даху ашад. Егер қабір азабынан құтылмаса, кейінгісі одан да қиын деп айтқанын естіген едім деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям басқа бір хадисінде қабір жаннаттың бір бақшалары немесе тозақтың бір шұңқырларынан деді. Имам Мужахид рахмахуллах, адам баласы қабірге бірінші түскен кезде қабір оған айтады дейді. Мен құрт шаянның үйімін, жалғыздықтың үйімін, қараңғылықтың үйімін. Міне менің саған дайындағаным осы, енді сен маған не дайындадың деп айтады деді. Омар ибн Абдул-Азиз рахмахуллах бірде қабірстанға шығып, қабірді зиярат еткен кезде жанындағы кісіге айтқан екен. Міне мынау менің ата-бабаларымның қабірі. Олардың барлығы да адамдармен бірге рахаттанып өмір сүрмегендей, міне халдері мынандайға жетті, бірақ олар да осыны сезбеген еді деді. Абдулла ибн Мас'уд радиаллаху анхудың шәкірті Рабия үйінің жанынан қабір қазып қойған екен. Егер жүрегінің қатайып бара жатқанын сезсе, сол қабірге кіріп жатады екен. Одан кейін өзіне өзі Раббирджиун, ей Раббым мені қайтара гөр, лаалли амалу салихан фима таракт. Мен жақсы амал істермін деп қияметке адамдар барған кезде, тозақы болған кезде айтатын сөздерін келтірген аятты оқиды екен. Қайта қайталап қабірден шыққан кезде, ал мені қайтарылдың, енді амалыңды жаса деп өзіне айтады екен. Шынайы ақыл иесі, шынайы тақуалық иесі осындай халде өмір сүреді. Ол адам әрдайым өлімді естен шығармайды. Бұл дүниенің уақытша екенін, біз ақирет үшін жаратылғанымызды есіне алып, соған әрекет жасап жүреді. Ал егер керісінше болатын болса, қаншалықты өмір сүрмесін, өлімге дайындық көрмегеннен кейін, ақиретке дайындық көрмегеннен кейін 1000 жыл өмір сүрсе де, өмір сүрді деп айтуға арзымайды. Қашан өмір сүрді деп айтуға арыз еді. Егер Алла субхана ва тағала бұйырғандай өмір сүрсек, сол кезде өмір сүрді деп айтуға арыз еді. Бір ғұлама айтпақшы, қанша адамдар бар деді, өлмей тұрып өледі деді. Өлмей тұрып өледі. Өлі адамдардың өмірін сүреді. Қанша адамдар бар деді, өлгеннен кейін де тірі жүреді деді. Ол әлбетте ақиретке дайындығын көрген адамдар. شريك لك لبيك